Халық денсаулығын жақсарту мақсатында жұмсалған қаржы оң нәтижесін беруде. Әсіресе ауылдардағы емдеу мекемесіне жаңа құрылғылар бөлініп, стандартқа сай жабдықталып жатыр. Өйткені облыс орталығынан алыста тұратын халықтың таңдау мүмкіндігі шектеулі. Онамаса, жеке клиникаға барамын дейтін қала емес. Сонда үлкен жауапкершілік артылған емдеу мекемелерінің бірі Қарғалы қалалық ауруханасы. Samsung деп аталатын мына бір ультрадыбыстық зерттеу құрылғысы 8 миллион теңгеге сатып алынды. Аталған жаңа медицина құрылғысының көмегімен жүкті әйелдің ішкі құрылысын жатырдағы сәбидің жүрек соғысын терең зерттеуге болады. Бұл аппарат инновациялық аспаптардың бірегей жиынтығы. Айта кетейік, Қарғалы қалалық ауруханасы тек жергілікті тұрғындарға ғана емес. Сонымен қатар көршілес Нұрақтөбе, Ықшам ауданы мен Бекқұлбаба, Қызылжар ауылдарының емделушілеріне де қажетті медициналық көмек көрсетеді. Соңғы поколениедегі узия и вил аппаратын сипаптайты олады босаның бөлімдерін алған. Негізі Қарғалы қалалық ауруханасы поликлиника, емхана және стационар босаның бөлім болып, үш бөлім болып болады. Өйткені тек қана Қарғалы қалалық ауруханасы Жилянка емес, Нұрсети, Белогорка, Оптный, Пригородный, Растақос және Бекқұлбаба елді мекендерін қамтамасыз етеміз. Алғашқы медициналық көмекпен. Сонымен қатар, облыс көлемінде стационарлық ем, и босану бөлім бар бізде. Қарғалы қалалық ауруханасының жаңа қондырғыларына жергілікті тұрғындар дән риза. Ауыл адамдары облыс орталығына келіп, уақыт жоғалтпайды. Қажетті ем-домның барлығын осы жерден алуға болады. Жаңа технологияны тез арада меңгеріп кету алдымен біліктілікті, сонымен қатар қосымша білімді талап етеді. Оның мүмкіндіктерін игеру үшін мамандар арнайы курстарға жіберілді. Келгеннен кейін науқас сол жерде УЗИ аппарат болу керек, рентген аппарат болу керек, және сол жерде практологический, гинекологический барлық медицина техникамен қамтылған болады. Сол жерде тұрып сортировать етілеміз, яғни ол экстрен келген уақытта қызыл жолақ пен сары жолақ, жасыл жолақ деген сияқты толық қамтамасыз етіледі. Ол енді қазіргі уақытта экспертизадан өтіп жатыр, алдағы уақытта келесі жылда салынады деген үмітіміз бар. Қарғалы қалалық ауруханасы күрделі жөндеуден өтті. 2020-2021 жылдары мұнда қосымша екі ғимарат салынбақ. Алғашқысы диагностикаға негізделсе, екінші ғимарат оңалту шараларына арналмақ. Жанар Датқызы, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.